Дүбірлі дүние көз ілеспес жылдамдықпен даму үстінде. Адамзат баласы ғылым мен техниканың үздіксіз жаңалықтары мен ақпараттар ағынына ілесе алмайтындай жағдайға жетті. Алдағы уақытта осындай құбылмалы өзгерістерге дайын, заман талабына сай келетін саналы ұрпақты қалыптастыру бағытында Назарбаев зияткерлік мектептері зор үлес қосуда. Біздің мемлекетімізде болашақта өте зерек, талапты да талантты жастарды іріктеп алып, әдейлеп оқыту үшін тұңғыш президенттің 20 интеллектуалды мектебі ашылу керек. Көкшетау қаласының физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі 2009 жылы тұңғыш президенттің 20 зияткерлік мектебі жобасы аясында ашылды. Осы жылдар аралығында 10 рет алғашқы қоңырауы мен 10 рет соңғы қоңырауын соққан білім ұшағымыз қаншама жас ұрпақты тәрбиелеп, білім нәрімен сусындатып келеді. Мектебіміз бәсекеге қабілетті жеке тұлға, Қазақстан қоғамының патриоты мен әлем азаматын қалыптастыруға бағытталған біріктірілген білім беру бағдарламасын жасап, сынақтан өткізу және оны іске асырудың тәжірибелік алаңы болып табылады. Мектеп еліміздің үш тілділік саясатын жаңа оқу бағдарламасындағы жергілікті, ұлттық және жаһандық ауқымдағы мәселелерді қамтитын пәндерді қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде оқыту арқылы жүзеге асыруда. Мектеп интеллектуалды көшбасшылықты және оқушылардың белсенді өмірлік ұстанымын қалыптастыруға бағытталған жалпы адамзаттық құндылықтарға негізделген тұтас тәрбие үрдісін жүзеге асырады. Бұл бойына сіңірген білімдер мен дарындарын қоғамға қызмет етуде қолдануға мүмкіндік береді. Отличительной особенностью преподавания языковых предметов в нашей школе является не демонстрация накопленных знаний и проверка знаний, а развитие таких видов речевой деятельности, как слушание, говорение, чтение и письмо. Отличительной особенностью программы искусства является восприятие окружающего мира через интеграцию изобразительного искусства, художественного труда и музыки. Например, наибольший интерес у учащихся вызывает искусство ленд-арт. Это рисование на поверхности земли, на песке, на снегу, на льду, на траве, составление различных композиций из природных материалов. Мектепте 2013 жылы өзге ұлт балаларына мемлекеттік тілді терең меңгерту мақсатында тілдік ортаға бейімдеу сынып ашылды. Барлық пәндердің тек қана қазақ тілінде ғана оқытылуы тілдің белсенді қолданысын арттыра түседі. Казахский язык является государственным языком, поэтому мы были заинтересованы, чтобы наш сын получил образование на казахском языке. И очень довольны, что отдали Никиту учиться в класс языкового погружения. Жаңа білім беру мазмұны жоғары сынып оқушыларына мамандық таңдауына байланысты оқу пәндерінің санын қысқартуды көздейді. Оқу пәндерінің санын азайту оқушылардың қалаған мамандықтары бойынша жоғары оқу орындарына түсу үшін даярлықты күшейтуге мүмкіндік береді. Оқу бағдарламасы тәуелсіз танымдық іс-әрекет қабілеттерін қалыптастыруға, тез өзгеретін әлемге бейімделуге және шығармашылық қабілеттерін жүзеге асыруға мүмкіндік беретін дағдыларды дамытуға бағытталған элективті курстарды ұсынады. Оқушылардың ғылыми зерттеу жұмыстарына қатысуы, олардың танымдық қабілеттерін, сыни және шығармашылық ойлауын, алған білім мен қабілетін ақпараттық кеңістікте өз бетінше дамытуға жағдай жасайды. Данил, мен сенің зерде ғылыми жобалар сайысының жүлдегері екенін білемін. Сен қай тақырыпты зерттедің? Мен зерттеген тақырыптың аты неткен тәтті шоколад деп аталады. Оны таңдаған себебім мен әжімде кондитер цехы бар. Сол цехта шоколадты қалай қолданатынын, оның пайдасы мен зиянын білдім. Менің жобамның тақырыбы Көкшетаудың жеті кереметі. Себебі мен қаламыздың әсем жерлерін туристерге көрсету және қаламыздың туристік деңгейін дамыту. Мен жобам тақырыбы ешкі сүтінің пайдасы. Мен ешкі сүтінің пайдасын білдім. Және де мен неше түрлі ауруханаларға барып, оның қасиетін зерттедім. Біз 2017 жылы қолданбалы математика пәні бойынша оптимальное кодирование информации на казахском языке атты ғылыми жобаны жасап шығарған болатынбыз. Біздің ғылыми жобаның басты мақсаты бұл қазақ тіліндегі ақпаратты тез әрі тиімді жеткізу болып табылады. Менің ойымша, бұл ғылыми жоба барлық жақтан алғанда тиімді әрі ұтымды. Әсіресе, біздің еліміздің латын әліпбиіне көшуіне байланысты, біздің тауып алған оптималды кодымыз латын әріптеріне негізделген.
оқу барысында және сыныптан тыс жұмыстарда жоғары жетістіктерге жеткен жоғары сынып оқушылары Назарбаев университетінде CTY-дың жазғы элективті курстарында оқуға мүмкіндік алды. Әлемнің ең ұзық университеттерінің бірінде оқу мен үшін ұмытылмас тәжірибе. Дәл осы кезде мектебіме, мемлекетке, әлемге пайдамды тигізу үшін өз-өзімді дамытуды қолға аламын деп шештім. 21-ші ғасыр робототехниканың дәуірі. Ол қазіргі қолданбалы ғылымның көшін бастап тұр. Оқушылардың бұл бағыт бойынша дамуына қажетті ресурстар мен жағдайлар жасалған. Мектеп оқушыларынан құралған Қазақстан құрамасы бүкіл әлемдік World Robotics Olympiad 2019 олимпиадасында әлемнің 73 елінен келген 92 команданың ішінде жасөспірімдер арасында 8-ші орынға ие болды. Я с 9 лет занимаюсь робототехникой и в этом году в третий раз уже выезжаю на международный этап. Я занимаюсь программированием, потому что это открывает множество новых возможностей. Заман талабына жауап беру үшін мұғалімдерге пәнді жақсы білу және қазіргі заманға білім беру технологиялары мен интерактивті әдістерді білу жеткіліксіз. Өз тәжірибеңізді және әріптестеріңіздің тәжірибесін, осы негізде педагогикалық іс-әрекеттеріңіздің құрылымын түсіну үшін өзіңіздің жеке қасиеттеріңізді дамыту маңызды. Lesson Study мектебімізде оқытудың әдіс-тәсілдерін жетілдіру ортасын құру арқылы мектеп мәдениетін қолданудың бір түрі ретінде 2012 жылдан бастап жұмыс істейді. Участие в проекте Lesson Study считаю не только очень интересным, но и очень полезным. Несмотря на долгий опыт работы в школе, всегда узнаешь что-то новое, с интересом посещаешь урок. И мне особенно импонирует взаимодействие учителей, когда мы вместе обсуждаем урок до начала, планируем интересные моменты и потом, конечно, когда идет обсуждение. Мектепте қызмет ететін 141 мұғалімнің барлығы жоғары білімді. 39%-ның мұғалім-модератор, 27%-ның мұғалім-сарапшы біліктілік деңгейі бар. Оның жетеуі халықаралық мұғалімдер. Оны оқытушы болашақ бағдарламасының және Назарбаев университетінің түлектері. I've worked here for 5 years now and I'm on my 6th year. I've really enjoyed my time working here because of the school, the students and the teachers. The school offers many additional help and support for our learners. For example, after school clubs, working in very small classes, we encourage active learning, group work. Өскелең ұрпақты үйірме жұмыстары арқылы өнерге баулу және үйлесімді дамыған креативті және тұлғаны қалыптастыру үшін мектепте 35 үйірме мен қосымша білім беру секцияларының жұмысы тиімді жолға қойылған. Бұл үйірмелер жас ұрпақтың рухани дүниесін байытуға, ұлттық өнерімізді пайдалана білуге бағытталған және жас зияткерлерді әсемдік пен сұлулықты көріп бағалай білуге, қазақтың ұлттық өнерін құрметтеуге тәрбиелейді. Зияткерлік мектепте білім алуға жағдай жасау мақсатында 2017 жылдың наурыз айынан бастап ауыл балаларына арналған 120 орындық жатақхана ашылды. Сонымен қатар қазіргі заманның барлық талаптарына сай жабдықталған қосымша білім беру ғимараты жұмыс істейді. Онда тігін шеберханасы, қыш шеберханасы, телестудия, спорт залы, бейнелеу өнер студиясы, технатория, аралас шеберхана бар. Сонымен қатар, оқушылардың жеке қабілеттерін анықтауда және олардың зияткерлік әлеуетін дамытуда пәндік олимпиадаларға, жобалық жарыстар мен зияткерлік сайыстарға үлкен басымдық беріледі. Өткенді өнеге тұтып, жаңашылдыққа бет бұрған мектептің 10 жылдық белесінде 668 оқушы үлкен өмірге қанат қақты. Біз табысты өткен 10 жылда түлектерімізге әлемнің атақты әрі үздік білім орындарында оқуға бірегей мүмкіндіктер ұсынылды. Біздің түлектеріміздің 90%-ы мемлекеттік білім гранттары бойынша отандық және әлемнің жоғары оқу орындарында білім алады. Соның ішінде 20%-ы Назарбаев университетінде, 65%-ы еліміздің жетекші университеттерінде, 15%-ы Ресей, Германия, Қытай, Оңтүстік Корея, Венгрия, Сингапур, Италия, Канада, Швейцария, Англияның жетекші университеттерінде білімдерін жалғастырып жатыр. 2017 жылы мектеп халықаралық мектептер кеңесі аккредитациясынан сәтті өтіп, оның құрамына мүше болып енді. Халықаралық мектептер кеңесі сарапшылары мектеп барлық стандарттар бойынша әлемдік деңгейдегі ең қатаң критерийлерге сай екенін растады. Мектептің жаңа мәртебесі педагогикалық ұжым мен білім алушылар үшін жаңа мүмкіндіктер берді. Назарбаев зияткерлік мектептерінің
12 сыныптық сертификатын Ұлыбританияның UK NARIC ұлттық агенттігі, UCAS қызметі, NIS программмен бітіруші сертификатын біліктілік тізіміне қосқан. Глазго Каледониян университеті, академиялық саясат және тәжірибе комитеті Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектерін бірден екінші курсқа қабылдау туралы шешім шығарды. Сонымен қатар, бірқатар қазақстандық жоғары оқу орындары біздің түлектерімізді қысқартылған 3 жылдық оқу түріне қабылдайды. Зияткерлік мектепте тәжірибе алмасудың әлістемелік орталығы ретінде өңірлерде оқытудың озық тәсілдерін үйрете бастады. Тәжірибе онлайн сабақта, семинарлар, шеберлік сыныптары, пән апталықтары, ашық есіктер, ғылыми тәжірибелік конференциялар, ата-аналармен және оқушылармен кездесулер арқылы таратылады. Осы жылдар ішінде 844 іс-шара өткізілді. Әрине, осы 10 жыл ішінде біз көптеген жетістерге жеттік. Бірақ алар асуларымыз әлі алда. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, жастарымыз басымдық беретін межелердің қатарында білім әрқашанда бірінші орында тұруы шарт. Себебі құндылықтар жүйесінде білімді бәрінен биік қоятын ұлт қана табысқа жетеді.